Ал Қазақтың тойына келген қонақтардың кейбір әрекеттері көпшіліктің ашық сынына ұшырап жатыр. Кейде билейміз деп түрлі қимыл жасағандардың бейне жазбасы соңғы кездері ғаламтор арқылы көптеп тарап кеткен. Тілшіміз YouTube арнасындағы көрілім санына орай тойдағы үздік билерді, бишілерді анықтаған болатын. Бұл тойдағы бишілердің ең үздігі, рейтингтің көш басында тұрған бұл кісі биден жанрағатын тапқандай, тіпті арасында жастарша билеп неше түрлі қимыл жасайды. Ал екінші орында өзін өзі ұмытып би әлеміне еніп кеткен жан, танымал әннің сөзімен айтсақ, дірілдіріл дейді, қанша билесе де шаршамайтын сияқты. Күмбірлеген күй ырғағында билеген бұл азаматтың видеосы көрілім бойынша 3-ші сатыға тұрақтапты. Не қара жорға емес, не басқа емес. Ойдан жаңа би шығарып тұр. 4-ші орында жас жігіттің биі видеосындағы пікірлер мұны ерсі қылыққа балапты. Үндәніне романтика жасаймын деп, домалай билеп қасында қаруды қоса құлатады. Ал зор денелі қонақтардың бейін қызықтаған асаба екеуін жеке шақырып алып жарыстырады. Бір-бірінен қалыспай билеген қимылдары еріксіз езу тартқызады. Тойдың иесін қолдау үшін, жаңа қуанышына бөлісу үшін биге қатысқан дұрыс деп ойлаймын. Әр жердің менталитетіне байланысты тойға барғаннан кейін ішіп жеп билеп қайтқан дұрыс. Конечно, мәдениет билеген жақсы. Қаладың дөлі өзі шетелі ауна берген жақсы емес қой. Той ортасында ішімдіктің буы мен көпшілікті күлкіге қарық қылып әжуға қалатындар аз емес. Бүгінгі таңда жастар тойға тек билеп көңіл көтеру үшін барады дейді. Актер асаба Дарын Болатханұлы. Тіпті соңғы 10 жылдағы Қазақтың той мәдениеті өзгерген. Өзінің тойда жүргенін ұмытып, жан жақта үлкен адамдардың бар екенін ұмытып кететіндер де болады. Оның биі бір бөлек, өзінің қылығы бір бөлек болып. Асаба тойларда қосылатын әндердің де күн санап құбылып бара жатқанын айтады. Қазір жастармен бірге үлкендерді заманауи ырғақтағы әуендерге ғана билейді екен. Әншілердің тойға арнап арнайы ән жазуының сыры осында сияқты. Әніне қарай биі де өзгерген. Қазақтың тойының бір көрінісі осындай. Манас Қайыртайұлы, Бауыржан Нарымбетов, Информбюро, Алматы.